Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Эфирде қорытынды жаңалықтар шығарылымы. Алдымен аңдатпаға зер салыңыз. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы форум өтіп, таза қол пилоттық жобасы мақұлданды. Оралда коворкинг орталығы ашылды. Онда әр саладағы белсенді жастардың жұмыс істеп, жобаларын жүзеге асыру үшін бар жағдай жасалған. Жаңа идеялар болса айтып отсаңыздар, соны жүзеге асыруға көмектесеміз. Сіздің де ойларыңыз бізге керек. Латын әрпіне көшу болашаққа қадам. Облыстық форумда өңір жастары жаңа әліпби нұсқасына қолдау танытты. Грек-рим күресінен республикалық чемпионат басталды. Онда еліміздің 250 балуаны бақ сынауда. Мемлекет басшысы қазақ тілі әліппиін кириллицадан латын графикасына көшіру туралы жарлыққа қол қойды. Оған сәйкес арнайы қаулы қабылданды. Құжатта қоса беріліп отырған латын графикасына негізделген қазақ тілі әліпбиі бекітілсін. Қазақстан Республикасының үкіметі қазақ тілі әліпбиін латын графикасына көшіру жөніндегі ұлттық комиссия құрсын. Қазақ тілі әліпбиінің 2025 жылға дейін латын графикасына кезең-кезеңімен көшуін қамтамасыз етсін. Осы жарлықты іске асыру жөнінде өзге де соның ішінде ұйымдастырушылық және заңнамалық сипаттағы шаралар қабылдансын. Осы жарлықтың орындалуын бақылау Қазақстан Республикасы президентінің әкімшілігіне жүктелсін. Жарлық қол қойылған күнінен бастап қолданысқа енгізілсін. Дүниежүзінің 80% латын әліппиін қолданады. Түркі тектес халықтардың да дені осы ғаріпті пайдаланады. Латын әліппиіне көшу елдің дамуына, экономиканың өрлеуіне және технологияның қарыштауына үлкен үлес қосады. Отандық ғалымдардың пікірі осындай. Жаңа әліппиге көшуде барлық азамат белсенділік танытуы тиіс. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді олар. Ғалымдардың айтуынша тек асығыстық танытпай мәселені кезең-кезеңмен ретке қою керек. Латын әліппиіне көшу өркениетке ұмтылу. Әрбір қазақстандық жаңа қаріпке ауысу мәселесінде белсенділік танытуы тиіс дейді ғалымдар. Өйткені тіл кез келген халықтың келешегі. Оған немқұрайлы қарамау қажет. Әрине, кез келген тілде проблемалар көп. 70 жыл бойы дейміз, қордаланып қалған, шешілмеген. Осы тәуелсіздік алғалы беріде мемлекеттік тіл деп айта-айта алтайды жамалапай қартайды деген сияқты тілдің жыры бітпей қойып еді. Меніңше енді мына жаңаша неде, жаңаша әдіспен, жаңаша тәсілмен халықта сөз бар, жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Міне осы жұмыла бүкіл халық атсалысу керек оны. Жаңа әліппиді қабылдау үшін уақытқа жет, оған кезең-кезеңмен көшкен жөн. Өйткені әлемде латынды қабылдауда кей елдер асығыстық танытып, әлі күнге дейін соның зардабын көріп отыр. Бұл енді бірден болатын нәрсе емес, алдағы уақытта ол бірнеше кезеңнен тұратын, оған байланысты мысалы жас өспірімдер бар, одан кейін орта жастағы буындар бар, оларға арнайы оқу, әдістемелік нұсқауды жақсы беретін болсақ, онда мен ойлаймын көпшілік қауымның ойынан шығады. 20-шы ғасырдың басында сыртқы ықпалдың кесірінен ана тіліміз әлсіреп кетті. Бүгінгі бастама сол кездегі олқылықтың орнын толтырады. Дегенмен филологтардың ойынша қазақ тілінің ерекшеліктері мен заман талабын ескерсек, төл әліппиіміз әлі де өзгерістерге ұшырауы мүмкін. Алғашқы нұсқадағы біраз қиындықтар, біраз дауысты дыбыстарды екі дыбыспен беру идеясын талқылау барысында халықтың негізгі бөлігі онша қолдамағанын көрдік. Соған байланысты негізінен апострофқа негізделген екінші ұсыныс нұсқа дүниеге келді. Ол біздің дыбыстарымызды бұрынғы нұсқадан гөрі әлдеқайда жақсырақ береді деп саналып отыр. Латын әліппи қазақ тілінің жаңа көкжиегі, яғни жаңа қаріптер төл тілімізді әлемге танытады. Қазақ тіліне жаңа мүмкіндіктер ашады. Әліппи ауыстыру деген ол жазу реформасы деп. Осы әліппидің мүмкіндігін пайдаланып енді біз өзіміздің жазуымызға, оның емле ережесіне, мынау дыбыстарымыздың құрамын анықтауға, төл дыбыстарымызға көбірек мән беру мәселесіне көңіл бөліп, соны ары қарай енді осы бағытта жұмыс істеуіміз керек. Егер біз осы емле ережемізді реттеп алсақ, сол жазу реформасының үлкен нәтижесі сол болмақ. Рухани жаңғыру жазудан басталады. Жазуды жаңғырту, тілді түлету, ал тілді дамыту елді өркендетеді. Сондықтан бұл тарихи шешім қазақтың жарқын болашағының кепілі.
Латын әліпбиіне көшу болашаққа қадам. Осындай атаумен Оралда облыс жастарының латын әліпбиін қолдау форумы өтті. Оған елге танымал қоғам қайраткері, саясаттанушы ғалым Дос Көшім, әдебиет сыншысы Елдос Тоқтарбай, жергілікті ғалымдар мен тілшілер де қатысып, тарихи сәт туралы өз ой-пікірлерін ортаға салды. Бүгін тарихи күн. Президенттің қазақ әліпбиін кириллицадан латын жазуына көшіру туралы жарлыққа қол қойған жарияланды. Тарихқа үңілсек, қазақ халқы бастапқыда араб графикасына негізделген жазуды қолданған. Кейін 1929 жылдан бастап 10 жылдай латын әліпбиі пайдаланылды. Ал 1940 жылы кирилл графикасы енгізілді. Алайда бұл жазуда қазақ тіліне тән ерекшеліктердің емле заңдылықтарының дұрыс сақталмауына орай тәуелсіздік алған жылдардан бастап латынға көшу мәселесі көтерілді. Шындығында да 39 жылы ешқандай бір пікірлеспей, ешқандай қазақ халқының көзқарасын білмей, бізге бір күннің ішінде кириллицаны берген. Содан бері біздің әліпбиімізді мен орыс-қазақ әліпби деп атаймын да. Бүкіл орыс әліпбиін берді, оған қазақтың төл дыбыстарын қосты. Сонымен бізде 42 әріп пайда болды, 30-ға жоқ дыбыс қалды. Бұл өте ыңғайсыз жағдай болды. Тілдің өзінің, тілдің жүйесінің, әліпбидің жүйесінде үлкен қиыншылықтар болды. Оны енді қарапайым адамдар біле бермейді шығар. Негізінен орфоэпия, орфография жағымызда, әсіресе басқа тілден сөз қабылдау салаларымыз өте төмендеп кетті да. Сондықтан менің ойымша бұл реформа арқылы қазақтың сөз жасау саласы, қазақтың сөздік қорының өзіндік дыбыстық жүйесінде қалыптасуы белгілі бір жоғары деңгейге көтерілетін айдан анық. Форумда сөз алғандар жаңа әліпбиге көшудің оңай болмайтынын, ол үшін әлі де уақытқа жет екенін тілге тиек етті. Президент жарлығында да барлық мәселені елеп екшеп, соның ішінде ұсынылған әліпби жобасын әлі де жетілдіру үшін ұлттық комиссия құрылатын айтылған. Латын қарпіне көшуге дайындық жұмыстары 2012 жылдан бері жүргізілген еді. Әр нәрсенің өзінің кезеңі болады, кезегі болады. Міне сол кезек те бүгін келіп жетіп отыр. Сондықтан да біздің тәуелсіз еліміздің өзіміздің ешкімге алаңдамай, өзіміздің шешім қабылдауымыз, біздің тіліміздің қайтадан қолданыста болғанын латын әліпбиіне көшуін де бүгін тарихи сәті келіп жетті. Үлкен жұмыс тобы құрылды, барлық халық болып бұны атсалысты, талқылады. Енді мәселенің барлығы шешіміне жетті. Елбасымыз бүгін жарлыққа қол қойды. Сол жарлықпен тарихи сәтпен сіздерді құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бұл сананы отарсыздандырудың алғашқы баспалдағы, дейді қоғам қайраткерлері. Тәуелсіз ел өз таңдауын жасады. Енді рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған бастаманы әрі қарай жетілдіріп, жүзеге асыру жастар еншісінде. Латын қарпінің игілігі мен көкжиегі сол, жаңа өсіп келатқан буынның төл әліпбиімен пайдалана білу. Бұл біздің ғасырдан бері армандағанымыз. Бұл 20-ші ғасырдың бас кезінде де қолданылған, көтерілген мәселе болады ғой. Енді міне араға қаншама жыл салғанда қайтадан қауышып отырмыз. Сондықтан бұл латын әліпбиінен қорқудың қажеті жоқ. Керісінше осы латын әліпбиін қолдануға, соны үйренуге барымыз, ынта жігеріміз салуымыз керек. Сонда бұл ұлттық бірегейлік болады. Латын қарпіне көшу жастарға жаңа технологияны тануды, әлемдік даму деңгейіне жоғарыға көтерілуге мол жағдай туғызады. Және де бұл біз латын, менің өзім ойымша латын қарпіне біз көшіп жатырған жоқ, біз кейсінше қайта оралып жатырған деген ойдамыз. Шетел азаматтары елімізге көп келіп жатады, ол кириллицаны көп түсінбегендіктен ол қазақ тілін, қазақтың мәдениетін түсінуге қиындық туғызған болатын. Жалпы біз ақжайық жастары осы латын қарпіне көшуді қолдаймыз. Форум соңында жастар латын әліпбиіне көшу идеясын елбасының тағдырлы тарихи шешімін қолдайтындарын айтып үндеу жариялады. Бүгін Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде түркі жазуы мен мәдениетіне арналған республикалық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған Ақтөбе қаласынан келген ғалымдар, шақырулы қонақтар және өңіріміздегі тіл білімі саласының мамандары қатысты. Басқосу елбасының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында ұйымдастырылды. Латын әліпбиіне көшу келешекке жасалған маңызды қадам, заман талабына сай дамудың даңғыл жолы. Көпшіліктің көңілінен шыққан бұл бастаманы зерттеп зерделеген тіл білімі мамандары да қызу қолдап отыр. Алдыңғы қатарлы дамыған 30 елдің қатарына кіреміз деп ұмтылып отырған кезеңде оның жазуы да осы талаптарға сәйкес болу керек болса, латын әліпби осы үрдістен шығады. Қазақ тілінің осы кезге дейін жазуында болып келген кемшіліктерді жөндеп, тіліміздің мемлекеттік тіліміздің қолданыс аясын одан да күшейте түсуге мүмкіндік болады.
Конференция жұмысы қазақ тіл танымындағы негізгі бағыттар түркі халықтарының жазуы, тарихы, әдебиеті мен мәдениеті және латын графикасына ауысудың басты тетіктеріне арналды. Сондай-ақ емлені жетілдіру, аудармату, ұлттық терминология мен заманауи білім берудегі өзекті мәселелер де ғалымдар назарынан тыс қалмады. Мынадай секциялар жұмыс жасауда латын әліпби мәселесі, түркі жазуы мәселесі және қазіргі рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласына орай қазақ тілінің болашағында төл әліпбиді қалыптастыру мәселесі. Міне осында айтайын дегеніміз, қазіргі қабылданып отырған қазақ тілінің әліпбиіне түркі көне руына жазуларының тікелей қатысы бар. Елбасының стратегиялық бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде түрлі іс-шаралар қолға алынған. Это мероприятие не первое и не последнее. Біз ғалымдар, тіл білімі мамандары, оқытушылардың қатысуымен осы бағытта түрлі жиын кездесулер өткізудеміз. Олар қазіргі таңда латын ғарпіне көшудің қажеттілігін түсіндіруде. Мұндай түсінік жұмыстарын қазақ тілді және орыс тілді ортаға қатар жүргізіп жатырмыз. Өйткені көп ұлтты Қазақстан халқы елбасы ұстанып отырған саясатты жіті ұғынып, келешегіміздің кемел болуы жолында бірге атсалысуы керек. Бүгінгі таңда әліпбидің соңғы нұсқасы қолдау тапты. Енді кезекте осы графиканы одан әрі нығайту жолында жұмыстанамыз, дейді ғалымдар. Гүлжаз Бадиялова, Рүстем Ишанов, Елдар Аюпов, Қазақстан, Орал. Таза қол, парасыз болашаққа бірге. Орал қаласында осындай атаумен форум ұйымдастырылды. Өңірде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мәселесіне бағытталған форум жұмысына Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының орынбасары Алик Шпекбаев қатысып баяндама жасады. Шараға жергілікті мемлекеттік және құқық қорғау органдарының басшылары, мәслихат депутаттары мен қоғамдық ұйымдар өкілдері шақырылды. Облыстық прокуратураның ұйымдастыруымен өткізілген кеңейтілген кеңеске өңір басшысы Алтай Көлгінов төрағалық етті. Жемқорлық індет, онымен күрес қоғам үшін міндет. Форум өткізудегі негізгі мақсатты сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мәдениетін және оның кез келген көріністеріне төзбеушілік қағидатын қалыптастыру. Заңнамалардың қатаң сақталуы мен сыбайлас жемқорлық тудыратын құқық бұзушылықтардың себептерін анықтау мәселесі де осы алқалы жиында жан-жақты талқыға салынды. Форум жұмысын облыс әкімі Алтай Көлгінов ашып, әлеуметтік және саяси мәні зор шараның маңыздылығына тоқталды. Бүгінгі форум елбасының жүз нақты қадам ұлттық жоспарына сәйкес ұйымдастырылып отыр. Ең басты мәселе бұл қоғамда және мемлекеттік органдардың арасында сыбайлас жемқорлықты болдырмау және онымен күресу. Қазақстан жолы 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты жолдауында аса маңызды міндет сыбайлас жемқорлыққа қарсы және жаңа стратегияны қалыптасу және іске асыруды жалғастыру. Әкімшілік реформа қажетсіз қағазбастылық пен құжат айналымының қолайсыз үдерісіне айналмауына тиіс екенін атап өтті. Халық алдында есептілігін арттырып, нәтижеге деген жауапкершілігін күшейте отырып, жергілікті жерлердегі басқару органдарына көбірек дербестік беру керек деп атап көрсеткен болатын. Агенттік төрағасының орынбасары Алик Шпекбаев өз баяндамасында сыбайлас жемқорлықтың алдын алудағы батылдық пен ымырасыздық мемлекет басшысының бастамасынан, сонымен бірге қоғамның қолдауынан болып отырғандығын баса айтты. Оның айтуынша, ашықтық пен ынтымақтастыққа дайын болу, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылда азаматтардың көп болуы маңызды. Ол сыбайлас жемқорлық мәселелерін тек ресми іс-шараларда ғана емес, қарапайым тұрғындардың отбасында да талқыланатындығын, қоғамның сынына ұшырайтындығын тілге тиек етті. Өзінің сөзіне дәлел ретінде халықаралық және ұлттық агенттіктердің зерттеулерінің мәліметтерін мысалға келтірді. Transparency International халықаралық орталығы әлемдік жемқорлыққа қарсы күрес барометрі зерттеулері нәтижесі бойынша осыдан 3 жыл бұрынғы көрінісімен салыстырғанда Қазақстанда жемқорлыққа қарсы іс-қимыл прогресін бақылайтын азаматтардың үлесі 2 есе өскен, ал пара берушілердің саны 3-тен 1-ге қысқарған. Внутренний анализ коррупционных рисков, который проводится госорганами. Қазақстандық стратегиялық зерттеулер институтының жарияланған соңғы зерттеулер көрсеткендей, 80%-дан астам респонденттер пара бермеген және оның не екенін ұмытқан. Зерттеу стратегиялық орталығының зерттеу нәтижелері сыбайлас жемқорлықтың төмендігін куәландырады және оған сәйкес сұрау салғандардың 70%-ы сыбайлас жемқорлық жағдайларына тап болған. Менің пікірімше, оған үкіметтік емес сектор, саяси партиялар, кәсіподақ мекемелері, бизнес құрылымдар және академиялық қауымдастықтармен жүргізіп отырған диалогтың жаңа форматы ықпал етті.
Алик Шпекбаев сондай-ақ сыбайлас жемқорлықпен күресте халықтың белсенділігінің жоғарылағандығына аса назар аударды. Агенттіктегі кол орталығы құрылған кезден бастап азаматтардан түсетін өтініштер саны 13%-ға өскен. Сыбайлас жемқорлық фактілер бойынша хабарланған 187 тұтынға 26 миллион теңгені құрайтын суммада ынталандырылған. Агенттік төрағасының орынбасары өңіріміздегі жемқорлық қылмыстарына да тоқталды. Сондай-ақ баяндама барысында қылмыстық қудалау нәтижелері де айтылды. Тек осы жылы ғана жемқорлық әрекеттері бойынша 90 облыстық, 121 қалалық және аудандық мекеме өкілдері әшкерленген. Форумда еліміз бойынша облысымызда алғаш рет қолға алынған таза қол жобасының жүзеге асырылуы мен өңірдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы қолданылып жатқан шаралар жөнінде облыс прокуроры Сапарбек Нұрпейісов баяндады. Сонымен бірге әдеп жөніндегі кеңес төрағасы Болат Исақов сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюросының Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы Мақсат Қожабаев, сыртқы талдау және бағалау мониторингтік тобының төрайымы Әлия Сәлиева, Батыс Қазақстан облыстық азаматтық альянс ассоциациясы заңды тұлғалар бірлестігінің президенті Айгүл Туркина мен қоғамдық және жастар ұйымдарының өкілдері сөз сөйледі. Форумда сыбайлас жемқорлықты азайту мақсатында таза қол пилоттық жобасын жүзеге асыруға бағытталған үндеу мақұлданды. Осы жылдан бастап еліміздің бас прокурорының бастамасымен прокуратура органдарында өзгерістер бағдарламасы іске асырылды. Және 18 жылға қарай прокуратура жемқорлықтан түбегейлі арылмақ. Ведомствоның жұмысын қазіргі заманға бейімделіп, кез келген қазақстандыққа түсінікті болады. Тек қана ой санамызды өзгерту арқылы және күшімізді біріктіре отырып, біз бірге сыбайлас жемқорлыққа тосқауыл қоя аламыз. Форумды қорытындылаған өңір басшысы Алтай Көлгінов облыс халқын сыбайлас жемқорлыққа қарсы қозғалысқа ат салысуға шақырды. Бәріміз осы алдымызда тұрған міндетті алдағы уақытта мысалы Қазақстан төрелесі тұрғы берік болу үшін біз осы тазалықты сақтауымыз керек. Президентіміздің біздің алдымызда тұрған міндетті ол біздің борышымыз орындау. Ал ол жерде бізге қоғамның да көмегі керек. Сондықтан рахмет айтамыз, баршаңызға рахмет, жұмыстарыңызға табыс тілейміз, өміріміз еліміздің дамуына үлес қоса берсін. Форум соңында студенттер арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы тақырыпта өткізілген облыстық пікірсайыс турнирінің жеңімпаздары марапатталды. Лоқпан Елеу, Нұрлан Едеріп, Нұржан Ғимыранов, Қазақстан Орал телеарнасы. Оралда жастардың алғашқы коворкинг орталығы ашылды. Бұл сан саладағы жастардың бірлесе жұмыс істеуіне мүмкіндік беретін алаң. Осы мақсатта мұнда қоғамдық жұмыспен айналысуға да барлық жағдай жасалған. Оқушылар сарайында орналасқан орталықтың ашылуына облыс әкімі Алтай Көлгінов қатысты. Студенттер альянсының өкілдері қызу жұмыс үстінде. Ертең өтетін облыстық волонтерлар слетін тыңғылықты ұйымдастырудың қамын жасап жатыр. Бұл істе жастар коворкинг орталығының техникалық мүмкіндіктерін кеңінен пайдалануда. Қазіргі дегідей мүмкіндіктер бізде болған жоқ. Өте керемет, барлығы ұнап жатыр. Барлығы тек жастар үшін істеліп жатырғаны көрініп тұр. Түсті принтерлар бар, барлық мүмкіндіктер беріліп жатыр мына жерде. Телевизорлар, проекторлар қойған, көріп тұрғаныңыздай флипчарт, доскалар, семинар, тренингтер өткізгілеріміз келсе, айтарлық барлық мүмкіндіктер бар. Компьютер, ноутбук, тіпті қағаздарды да беріп жатыр. Орталықтың ашылуына арнайы келген аймақ басшысы Алтай Көлгінов оның жұмысымен жан-жақты танысты. Мұнда жастар ұйымдары мен көшбасшылары ортақ алаңда жұмыс істеп, жаңа идеяларды жарыққа шығарып, жобаларды жүзеге асырады. Яғни өзара тәжірибе алмасуға, бастамаларын қолдауға жол ашылады. Осы орайда ол жастардың белсенділігін арттыруға да мән беру керек дейді жастармен емен жарқын әңгімелескен облыс әкімі. Аудандардағы жастар талып келейік осы коворкингқа. Немесе осы жерде жақсылап біз тәжірибемізді жинап алсақ, сонда ауданға барамыз. Сол тәжірибемен бөлісуге. Біздің ойымыз сол, егер соны өздерің белсенді танып бізге айтып отырсаңдар, біздің көрмей жатқан жерлеріміз бар. Жастарды не мазалайды қазір, қандай мәселелер туындап отыр, соны жерде талқылау керек. Орталықтың өз телевидениесі де жұмыс істейді. Оның өкілдері әлеуметтік желілер арқылы жастар жаңалықтарын жариялап, IT бағдарламалау, режиссура, бейнемонтаж бойынша шеберлік сыныптарын өткізеді. Сондай-ақ рухани жаңғыру кабинеті де жасақталған. Мұнда ел менің жастар коалициясы аталмыш бағдарламаға қатысты жобаларды қабылдап, қолдау тетіктерін қарастырады. Қазіргі таңда ел менің коалициясының әртүрлі өзінің жобалары да қолға алынып жатыр. Ол жаңағы еліме саяхат жобасы, ол тарихи танымдық жоба. Бұл жоба аясында біздер тек қана біздің облысымыздың көрікті жерлерімен танысып қана қоймай, сонымен қатар Қазақстанның да көрікті жерлерімен танысқымыз келеді. Одан кейін елім менің веб-сайты іске қосылатын болады. Веб-сайтта рухани жаңғыру аясында осы елім менің коалициясының жалпы біздің облысымызда жасап жатқан жұмыстардың барлығы да, жастардың жасап жатқан жұмыстардың барлығы сол жерге жиналатын болады. Үшінші жобамыз қазіргі таңда туған өлкем фотосурет көрмесін жасағымыз келеді.
Аталған үш жобаға облыс әкімі оң бағасын берді. Бұл іске жастарды әлде кеңінен тарту тапсырды. Сайтқа шығардың ба суреттерді? Хан ордасындағы мына дүниені мысалы көбісі сол жерде біздің ең шалғай ауданда орналасқан музейдің ішінде деп ойламайды мынаны, солай ма? Енді суретші болғаннан кейін кейбір адамдар байқамайтын нәрселерді сендер сол дүниені көріп қоясыңдар ғой. Оған да бір кәсібилік керек сондықтан. Жақсы екен, осыларды көрсету керек біздің байлық қой. Жастар қоғамның қозғаушы күші, сондықтан олар рухани жаңғыру және өзге де стратегиялық бағдарламаларды жүзеге асырудан тыс қалмау керек. Бұл бағытта тың тәсілдерді пайдаланып, озық тәжірибелерді үйренген абзал. Басқа өңірлерден де біз тәжірибені үйретіп отырсақ, бір-бірімізбен алмасып, сол да пайдалы болады. Сіздер баратын болсаңыздар, сіз жіберетін, егер олар шақыратын болсаңыздар, олар шақырыңдар. Белсенділік қажет. Жасап отырған жұмыстарымыз біз қолдаймыз толық. На коворкинг орталықта сол үшін ашып отырмыз, келіп өз ойларыңды, пікірлеріңді айтып, жаңа бір идеялар болса, соны жүзеге асыруға көмектесеміз. Сіздің де ойларыңыз бізге керек. Сол үшін жастардың белсенділігі өте қажет. Әсіресе мына елбасының рухани жаңғыруының аясында көптеген бағыттар бар. Сол жерде мысалы үшін жастардың қолдауы, жастардың жүзеге асыруға біз үшін белсенділігі өте маңызды. Коворкинг орталығына келген әрбір жас әкімшілікке тіркелгеннен кейін интернет желісі мен материалдық техникалық базаны тегін пайдалануға мүмкіндік алады. Осылайша олардың жұмыс белсенділігін арттыруға барлық жағдай жасалып отыр. Рауандиали Ербол Меңдіғалип, Елдар Аюпов, Қазақстан, Орал. Жыл басынан бергі уақытта Қазақстан Республикасы ұлттық банка филиалдары 192 миллиард теңге сомасында несие берген. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 56%-ға көп. Тұрғындардың әсіресе ұлттық валютаға сенімдері жоғары. Осы және банк саласының басқа да мәселелері туралы өңірлік коммуникациялар алаңында Қазақстан Республикасы ұлттық банкі облыстық филиалының директоры баяндады. Толығырақ тілші әңгімелейді. Бүгінгі таңда облысымызда екінші деңгейдегі 14 банк жұмыс жасап тұр. Сонымен бірге 22 бөлімше мен 20 сақтандыру компаниялары халыққа қызмет көрсетеді. Ағымдағы жылдың қазан айынан бастап ұлттық банк филиалы қызметкерлерінің мәлімдеуінше жеке және заңды тұлғалар тарапынан несие алушылар саны артқан. Зерттеулер нәтижесі көрсеткендей, тұтынушыларды ұлттық валютаға сенімділігі байқалады. Депозит нарығында да алға ілгерілеушілік бар. Мәселен, өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда банктер филиалдарында салымдар бойынша 15,7%-ға өсіп отыр. Ұлттық валюталар салымдар 43%-ға ұлғайған, шетел валютасындағы 7%-ға азайған. Бұған ұлттық банкінің теңгемен құралдар тартымдығын арттыру бойынша алынған шаралар себеп болып отыр. Батыс Қазақстан облысында статистика басқармасының деректері бойынша 2017 жылғы қыркүйекте тұтыну бағаларының индексі осы жылғы тамызға қарағанда 100,4% болса, өткен жылдың қыркүйек айында 100,9% құраған. Банк қызметкерлері тұтынушыларға қызмет көрсету сапасын арттыра түскен. Биылғы жылдың 9 айы қорытындысында банктер мен сақтандыру компанияларына 159 сауалдар мен өтініштер түссе, олардың басым бөлігіне жауап берілген. Банктегі қоғамдық қабылдауға 220 азамат өтінішпен келсе, оларға барынша кеңестер беріліп, қолдау көрсетіліпті. 2017 жылы қаңтар қыркүйегінде облыс көлемінде сыртқы экономикалық қызметпен айналысатын субъектілері ұлттық банк Батыс Қазақстан филиалына 1794 статистикалық есеп, 314 әкімшілік есеп тапсырған. Бұл көрсеткіштер 2016 жылғы сәйкес кезеңмен көрсеткішінен сәл төмендеу. Бұған есеп тапсыру бойынша заңнама биылғы жылы енгізілген жеңілдіктер себеп болуда. Ақшаны банкке депозит түрінде сақтау тиімділігін көрсетіп отыр. Сонымен бірге бағалы металдар, алтын және күміспен де сақтауға болады. Банк басшысы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің өзге де сауалдарына нақты деректермен жауап берді. Ұлықпан Елеу, Айбек Сағынғалиев, Нұржан Ғимыранов, Қазақстан, Орал телеарнасы. Мұнай қалдықтарын өртейтін кешен салуға қарсымыз. Зачаган кенті мен Круглозерный ауылдық округінің тұрғындары осылай дейді. Жоба Батыс эко орталығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі. Жылына 40 мың тонна мұнай қалдығын өртеу жоспарланған. Бұдан бөлек кешенде түрлі деңгейдегі 17 қалдық түрі өңделмек. Батыс эко орталығы өңдейміз деген қалдықтардың ішінде мұнай қалдықтары да бар. Ал ол тек бір ғана жолмен, яғни өртеу арқылы жойылмақ. Жаңа кешенде жылына 40 тонна қалдық өртеу көзделген. Жоба мерзімі 10 жыл. Таудың басы Дайрабайдың көксері демекші, мәселенің ұшы осыдан шығып отыр.
Халық көп шоғырланған аймақта улы қалдық орнын салу негізсіз. Компания өкілдерінің бұл жобасы экономикалық жағынан тиімді болса да экологияға орасан зиян келтіреді, дейді мәслихат депутаттары. Мне бы хотел сказать, что полигон токсичных отходов, о котором мы говорим, жигает. Менің ойымша, халық көп шоғырланған аймақта мұнай қалдықтарын өртейтін кешен салу еш ақылға қонбайды. Бұл бір. Екіншіден, кешеннің айналасы санитарлық аймақ болып бекітілуі тиіс. Үшіншіден, Круглозерный ауылдық округі қорғауға алынған аймақ саналады. Жайық өзені ауылға тиіп тұр. Ауаға тараған улы зат аймақтың флорасы мен фаунасына да кері әсерін тигізеді. Аталған кешен Урал-Саратов тас жолының 18-ші шақырымда орналасады. Демек, кесірі Зашаған кенті мен Круглозерный ауылдық округі тұрғындарына тиеді. Бүгінде бұл аймақта 60 мыңға жуық адам тұрып жатыр. Халықтың көпшілігі бұл жобаның іске асуына қарсы. Инфрақұрылым тартылып, халықтың өмір сүруіне қолайлы жағдай енді туғанда бұл қайсасқаны, дейді олар. Мы услышали радостные и отрадные вести. Ауылымыз көркейді, жаңа әлеуметтік нысандар салынады дегенде қатты қуанып қалып едік, енді қалай болады. Мен көп жылдан бері дәрігер болып қызмет атқардым, соңғы кездері науқастардың саны артуда. Жүкті әйелдер, қариялар мен балалар жиі сырқаттанады, оның үстіне улы қалдықтар кешені салынбақ. Біз қарсымыз әрине. Құлазөрі елді мекені мына төменде тұрады. Жаңағыдай зат пайдаланатын болса, онда халықты қыру деген сөз. Нәл таза ауасы жақсы деп тұрған жерге ондай завод салу деген қиянат. Біздерге наоборот жаңағы нефрология, бүйрек ауыратын андай-мындай ауруларды осынан емдейтін қалып нетсе, мынау санаторий секілді шынына алғанда. Дом интернат дейміз біздер. Ауру адамдар бар, оларға зиян тиеді. Мен өз басым қарсымын. Ал Зачаган кентінің тұрғындары бүгінде жұмыс істеп тұрған қалдық полигонының өзінен біраз жапа шектік, дейді. Оның үстіне тағы бір кешен салынса, өмір сүру мүмкін болмай кетеме, деп қауіптенеді. Я проживаю четвертый год в осенне-зимний период. Зачаган кентінде 4 жылдан бері тұрып жатырмын. Жылда күз қыс айларында полигоннан желмен бірге жағымсыз иіс келеді. Осыдан бірнеше күн бұрын дәл солай болған еді. Төтеншеліктерге хабарласқанда олар полигонда қалдық өртеп жатырмыз, дейді. Енді мұнай қалдықтарын өртейтін болсақ, улы зат ауаға таралмай ма? Тұрғындарды жетік тыңдаған комиссия мүшелері шешімді дауысқа салды. Ал жобалаушы компания өкілдері қоғамдық кеңеске келуді жөн көрмепті. Прошу поднять руки. Все, спасибо. Кто за? Я смотрю единогласно. Осылайша жиылғандар брауздан қарсылық танытты. Енді бұл шешім экология департаментінің қарауына жіберлет. Жапан түздегі жетім жұрттың күйін кешпей, халық пікірінің ескерлетіне сенеді тұрғындар. Назерке Тоқжан, Рустем Ишанов, Эльдар Аюпов, Қазақстан, Урал. Ауыл тұрғындарының діни сауатын ашу бағытындағы ақпаратты қолдау жүйелі жүзеге асып отырады. Кезекті кездесу Сырма ауданында өтті. Діни сауаттылық басты талап атты семинар кеңеске дін өкілдерімен қатар ауыл ақсақалдары мен жастары да қатысты. Мамандардың пікірінше, жастардың жатағымға әуестігінде ақылократияның жағымсыз әсері бар. Бұл дегенің билікке бағынбау, қоғамда дүрбелең туғызып, деструктивті әрекеттерге бару, яғни демократияның шектен асқан тұрпайы түрі. Уахабист дегендер жоқ бізде, уахабист дегендер. Адасқан біздің балаларымыз, немерлеріміз, адасқандар ғана бар. Осындай семинар көп болып, оларды қатыстырып, айтып атқанда, ер келмейтін болса, күшпенді қатыстырып олады. Себебі жаңа жерде олардың ешқайсысы жоқ. Сонда ғана біздер олардың кім екенін, мына бір-бірінен туыстық қарым қатынасты, отанға деген сүйіспеншілікті оятқан арқылы олар бері қарай қайтты беттеріне. Ағымдардың жетегіндегілер замани игіліктерге де қарсы. Мәселен, облыстағы екпе алудан бас тартқандардың дені осы ауданда мекен етеді. Проводится работа по с этим населением. Мұндай отбасылармен жұмыс жүргізілуде. Қазір аудан бойынша екпеден бас тартудың 75 дерегі тіркелді. Мұндай қадамға баратындардың басым бөлігі дін ұстанған жандар. Егер жат идеологияның жетегінде кеткен адамға бастапқы сәтте тиісті көмек көрсетілсе, оны райынан қайтаруға әбден болады, дейді мамандар. Сондықтан алдын алу жұмыстарына мән берген жөн. Қазіргі қоғамда мысалға 10 адамды осы ағымның жетегінен шығарсақ, 15 адам солардың артынан кетіп қалуы өкінішке орай орын алып жатыр. Сондықтан біз бірінші жол жатағымен күрес жүргізердің алдын жатағымға кетіп қалуы мүмкін болған осы жастардың діни сауаттылығын арттыратын болсақ,
сол кезде біз сенімділікпен ол жастардың басқа жастарымыздың жатағының жетегіне кетпейтіне көзіміз жеткен кезімізде біз емін еркін несте аламыз жаңағы басқа ағымда жүргендермен күресуде еркін сенімділікпен атқараламыз. Кездесуде көтерілген ұсыныс тілектер дәстүрлі дініміздің насихаттауға арналған іс-шаралар жоспарын жасақтағанда ескерілетін болады. Рауан Диали, Дәурен Қажиахметов, Нұржан Гимранов, Қазақстан, Орал. Отанымыздың егемендігі жолында кешегі қайраткерлердің қомақты қолтаңбасы бар. Қазақтың қатпарлы қалың тарихынан батырлық пен даналық ұлттық рухты анық аңғаруға болады. Айталық азаттықты аңсаған алашордалықтар еркіндік үшін терін де қанын да төкті. Асқаралы арман адастырмады, өйткені өздері көрмесе де бейбіт күннің бағасын ұрпағы сезінді. Бабалар ерлігі туралы Шыңғырлау ауданы тұрғындарының қатысуымен өткен аймақты ғылыми-тәжірибелік семинарда жан-жақты баяндалды. Ғалымдар алаш қозғалысы өкілдерінің өмір жолдары мәңгілік мұраттары мен еңбектерін елбасының бүгінгі бастамаларымен байланыстыра отырып зерделеу қажеттігіне тоқталды. Түптеп келгенде алаш тарихы әрі ауданның өткен жолымен үндесіп жатыр. Сондықтан рухани жаңғыру бағдарламасы аясында тарихи тұлғаларды ұрпаққа ұлықтау жолында бірлесе жұмыстанудың маңызы зор дейді семинарға қатысушылар. Оларды насихаттау арқылы кіші отанды кеңірек танып білуге мүмкіндік аламыз. Өлке тарихына қатысты мағлұматтарға қанығып, құнды жәдігерлерді жаңғыртамыз. Жалпы алаш қозғалысы Қазақстанның түпкі мәні туған жердің бүтіндігі мен байлығын сақтай отырып келер ұрпаққа аманаттау еді. Жиналғандарға ұсынылған театрландырылған көріністе бұл мақсат мүдде жан-жақты ашылды. Тәуелсіз ел болуымыз, әлемдік деңгейге ұмтылысымыз еліміздің бұл сонау 20-шы ғасырдың басында осыдан 100 жыл бұрын алаш ардақтылары, алаш арыстары армандаған шындық еді. Міне күні бүгін осы алаш мұрасын зерттеушілер алашшыл ерлер аңсаған арман жүзеге асты ма деген мәселе төңірегінде ой өрбітеді. Бүгін Оралда белгілі бапкер Мұрат Жұмашевты еске алуға арналған республикалық турнир басталды. Байрақты бәсекеде 6 облыстың 230-ға тарта жас спортшысы бақ сынауда. Жарысқа Алматыдан арнайы спорт шеберінің ұлы Серік Жұмашев келген. Грек-рим күресінен өтіп жатқан жас спортшылар арасындағы бұл белдесу Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы, спорт қайраткері Мұрат Жұмашевты еске алуға арналған. Дүбірлі доданың жалауы осымен 6-шы рет көтеріліп отыр. Республикалық турнирде еліміздің 6 облысынан келген жас палуандар боз кілемде белдесіп, өзара мықтын анықтауда. Турнирге оңтүстік Қазақстан облысы, Қызылорда облысы, Атырау, Ақтөбе, Ақтау және де біздің Батыс Қазақстан аудандарынан 230-ға жуық спортшы қатысып жатыр. Бұл жарыста осы кіші жасөспірімдерге 3-ші орынға кірген балаларға Қазақстан Республикасының кандидат мастера спорт дейді орысша айтқанда, сондай атақ беріледі. Күреске 8 жасынан бастап қатысып, жарысқа тыңғылықты дайындалдым. Бірінші айналымда Атырау палуанын көрсе ұтқан болатын. Екінші айналымда өзім оралдық палуанын көрсем, Мұрат Жұмашев Қазталов ауданы Талдапан елді мекенінде дүниеге келген. Өз еңбек жолын туып өскен ауылында бастаған. Бір кездері білікті бапкер тәрбиелеген шәкірттер бүгінде биік белестерден көрінуде. Шараға арнайы келген жаттықтырушының ұлы Серік Жұмашев турнирдің мән-маңызына тоқталды. Бүгінгі жас жеңімпаздар болашақта ел намысын қорғайтын спортшылар. Сондықтан олардың күресістегі әдіс тәсілдерін, шеберліктерін шыңдай түсуге ерекше мән беру қажет. Әкеміз спорт саласына өмірінің көп жылдарын арнаған жан. Содан болса керек нағыз кәсіби мамандарды да тәрбиелеп шығарды. Ол кісінің жолын жалғап, мен де осы іспен айналысып жүрмін. Алда мұндай турнирді халықаралық деңгейде өткізу жоспарда бар дейді ұйымдастырушылар. Гүлжаз Бадиалова, Рустем Ишанов, Елдар Аюпов, Қазақстан, Орал. Құрметті көрермен, егер ел жұртпен бөлісуге лайық деп тапқан дүниелеріңіз, оқыс оқиға һәм қызықты жағдайларыңыз болса, WhatsApp-тағы телефон нөміріміз 837-264-15 екенін естеріңізге саламыз. Осы және өзге де ақпараттарды арнамыздың oraltv.kz сайтынан және экранда көрсетілген әлеуметтік желі парақшаларынан көре аласыздар. Бүгінгі күнге арналған жаңалықтар легі осындай болды. Алда ауа райы мәліметі. Өңіріміздің бастарласымен бірге болыңыздар.
28 қазанға арналған ауарай болжамымен таныс болыңыздар. Федоров күде күн болтты болады. Ауа температурасы күндіз плюс 4, түнде минус 7 градус. Ақсайда күн болтты. Ауа температурасы күндіз плюс 3, түнде минус 8 градус. Шыңғырауда күн болтты болады. Ауа температурасы күндіз плюс 4, түнде минус 7 градус. Қаратөбеде күн ашық, күндіз 6 градус жылы, түнде 5 градус салқын. Жымпитыда күн болтты болады. Ауа температурасы күндіз плюс 3, түнде минус 6 градус. Чапаевта күн болтты, ауа температурасы күндіз плюс 5, түнде минус 5 градус. Жаңақалада күн ашық, күндіз 4 градус жылы, түнде 2 градус салқын. Сайхында күн ашық болады, күндіз 6, түнде 2 градус жылы. Жәнібекте күн ашық болады, ауа температурасы күндіз плюс 5, түнде минус 3 градус. Қазталықта күн ашық, ауа температурасы күндіз плюс 3, түнде минус 4 градус. Тасқалада күн болтты болады, ауа температурасы күндіз плюс 2, түнде минус 5 градус. Переметнайда күн болтты, күндіз 3 градус жылы, түнде 6 градус салқын. Облыс орталығы Оралда да күн болтты болады, ауа температурасы күндіз плюс 5, түнде минус 6 градус.